Оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданында 8 елді мекенді электр энергиясымен қамтамасыз ете алатын шағын су электр станциясы іске қосылды. Үдемелі индустриалды-инновациялық даму бағдарламасы аясында жүзеге асырылған бұл жобаға 260 миллион теңге жұмсалды. Баламалы қуат көзін өндіретін нысанның құрылысы 2 жыл жүргізілді. Басты мақсат аудандағы ішкі сұранысты қамтамасыз ету, дейді станция қызметкерлері. Себебі 310 мың халық тұратын ауданда электр жарығына деген тапшылық күннен күнге артып отыр. Алыстан тасымалдау қымбатқа түседі. Енді бұл нысан ауыл тұрғындарына арзан қызмет көрсетіп, қажетін өтейді. Шағын су электр станциясы сондай ақ 400-ге жуық түтіні бар екі бірдей ауылға су жеткізеді. Келер жылы ауданда дәл осындай тағы 4 су электр станциясы салынатын болады. Қазірге есепте 610 киловатт беретіміз. Судың көлемі көбейген сайын суға тоқ беру күшейеді. Қазірге күніне 2 мегаватқа дейін беруге шамамыз жетеді.